Армардақта ғайын барма бізді көріп отырған көрермен аймақтың арнасы, айнасы, облыстың бастарнасы, Ақтөбетел арнасында бестің шайы хабары тікелей эфирде өздеріңізбен қайта қауышып отыр. Бүгінгі қасиетті жұма күні тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын деген ақжарма тілегімді әуелден жеткізіп алайын. Бүгінгі хабарымыз тікелей эфирде өте қызықты тақырыпты біз қозғайтын боламыз. Әсіресе әйелдер қауымы экран алдына жайғасыңыздар деген тілегім бар. 22-11-55 байланыс телефон нөмірі хабарласып, студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, мархабат, хабарласыңыздар дейміз. Ал әдеттегідей, біз бағдарламамызды әсем әнмен бастаймыз. Ән көңілдің ажары демекші, қымбатты көрермен, әсем ән сіздердің құрметтеріңізге. Шай қазақтың моторы деп үнемі біздің студиямызға келетін қонақтар. Жалпы шайдың біздің халқымыздың, қазақ халқының асханасында ерекше орын алатындығын ерекше еске салып өтеді. Адай шай деп біз бестің шайын бастадық. Жалпы
аспаздық өнер, кондитерлік өнер әрдайым әйелдер қауымына қызықты деп ойлаймын. Және де аспаздықтың тарихына үңілетін болсақ, 2600 жылы Крит аралдарында Грецияда пайда болған екен бұл өнер. Және де сол кездегі ауқаттылар, байлардың жеке аспашылары болған екен. Жалпы аспаздар өздерінің ерекше тағамдарымен, өздерінің ойлап тапқан ерекше дәмдерімен жалпы басқа аспаздардан ерекшеленіп тұрады екен. Я ерекше деп көп айтып кеттім. Бүгін де біздің қаламыздағы өзінің айрықша орны бар. Жалпы көптеген қыз-келіншектерге аспаздық өнерді дәріптеп жүрген көп балалы ана, тәлімгер, кондитер, аспаз, мұғалім Нұргүл Бижанова біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіз, Нұргүл ханым. Қош көрдік, Әсел ханым. Өзіңізді алтын уақытыңызды бөліп, біздің бесінші шайының студиясына келгеніңізге алғыс білдіремін. Бағдарламамыздың дәстүрлі сұрағы. Бестің шайын ішесіздер ме үйде? Мен енді әрине бестің шайы маған ыстық. Өйткені мен өзім ата-енеммен 13 жыл бойы тұрдық бірге. Сондықтан да бестің шайы ол бізде деген өте жаңағы керемет жаңағы мүмкіндік. Бесте отырып, тәттіліп, шай ішіп, сырласу ата-енемізбен. Өте керемет, иә. Бестің шайы деген кезде көбіне мынау ауылда өскен, ауылдан сап, кейде мынау ауылдың малға шығатын уақыт дейді ғой. Сол уақытта баршамыз жиналып, сәкіде деп, жаздың уақытында деп, бестің шайын ішетін біз самауырынмен деп, көптеген біздің осы уақытқа дейін келген қонақтарымыз айтатын, иә, ата-енемен тұратын келіншектер әсіресе бестің шайын жібермей, иә, теледидарды қосып қойып, ата-енесінің сүйікті сериалын қосып қойып қарайды. Ал енді сіздің жағдайыңызда сіз кондитерсіз, сіздің ерекше тәттілеріңізбен шетін шығар, иә? Әрине, иә. Бесте өзім сол уақытқа арнайы ысылай тәтті өзім енем сәбізбен қосылған печенье жақсы көреді. Атам да сондай жемістермен, алмамен қосылған сол кісілерге тәтті қылып, етпен қосып, тәтілеп, шай ішетін. Тамаша, иә. Жалпы ата-ананың разылығына ұмтылған адамның әрдайым жолы ашық болады деген біздің дінімізде де бар ғой. Тәрбиенің бір түрі деп айтсақ болады. Жалпы көптеген келіншектер енді сізді танитын шығар, бірі білсе, бірі біле бермейді. Алдымен біздің теледидарда көріп отырған көрермендерімізге өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Қай жақтың тумасысыз, қай жерде білім алдыңыз? Жақсы. Ал бүгінгі мене шақырып отқан себеп мене осылай сырласу, өзім мене қыздар, қыз келіншектерге мотивация беру, өзім туралы айту, осы мақсатпен келдім. Рахмет көп-көп шақыруыңызға. Өзіме осылай өте ұнайды. Әсел ханымды бұрыннан танимын, Әсел ханым менен оқып кетті. Өте қуаныштымын, өзіме ыстықсызсыз. Ал өзім туралы айтатын болсам, менің есімім Нұргүл, бірақ көбіне мені барлығы Нұрипай деп таниды. Нұрипай апай деп көбісі айтады. Өзім мамандығы мұғалім. Бірақ бұл салада, мені тамақ, кондитерлік салада 2016-дамын. Өзім көп балалы анамын. Қазір мені мектептен 2-3 жыл болды толық мектепті қойып. Осы қазір мені өзімнің жеке кәсіпімен айналысып отқан жайым бар. Өзім бірақ апта сайын курс өткізем, мастер-класс. Қазіргі мене алдағы мене осы демалыста 10-шы қыркүйек күні қыздарым мене осы курс күткелі отыр. Онлайн, офлайн форматта оқыту өткізем. Тамаша. Жалпы ұстаздықтан бас тартып аспаздыққа көшуіңізге не себеп болды? Мен бір адамға немесе неге тәуелді болғым келген жоқ. Өз өмірімді, өзім жаңағы айтады, орысша айтқанда хочется управлять своей жизнью. Сол сияқты, егер жаңа жақсы көретін кәсібім болса, егер сен оны шын жүректен адал жасап, одан табыс тауып, және өзінің уақытын көп болса, өзінің өміріне жаңағы орысша айтқанда, когда ты можешь распоряжаться своей жизнью, сол мен ойлаймын, өзімнің өмірлік бір немді таптым деп айта аламын, кәсібімді. Өзіме ұнайды,
көп уақыт алмайды, қасында әрдайым осындай сіз сияқты жас, осындай ақ көңіл қыздар, солармен маған тіл табысу өте ұнайды. Бірақ дегенмен сіздің мектепте жұмыс жасаған уақытыңызда да жапон оқушылармен өте керемет жұмыс жасағаныңызды білем, енді мен сізді бұрыннан жақсы танимын десем де болады. Сіздің декреттік уақытымда өзімнің уақытымды тиімді пайдалану мақсатында сіздің бірнеше курстарыңызды, кондитерлік бағыттағы курстарыңызды оқып, өзіме көп білім алғанмын, аспаздықтың қыр-сырын меңгердім десем де болады сіздің дәрістеріңіз арқылы. Жалпы қаламыздағы дәл осы жаңашылдықты енгізгендердің бірі де өзіңізсіз, өйткені аудандардағы облыстың түпкір-түпкірінен келіп сіздің осы мастер-класстарыңызға қатысуға ниетті келіншектерді өзім сол өзім оқып жүрген кезде де байқағанмын. Ал қазір қалай? Қазір айтады ғой, қазір енді қыздар келеді қазір, бірақ қыздардың бір несі бар, себебі бар. Бала. Бұрында біздің әжелеріміз айтқан екен. Бала жақсы әйелді бір қолын байлайды, жаман әйелдің екі қолын байлайды. Қазірден сылтау айтатын әйелдер көп. Менде балам бар, мен шыға алмайым баладан, не істеймін, мынау маған керек емес деп. Ал мен керісінше қыздарға мотивация беремін. Қыздар, бала деген ол сізге күш береді, қозғалуға күш береді. Бала ол сіздің мотивацияңыз. Қазір сіз балаңыздың болашағын ойлап, қазір мына торт, үй жағдайында торт жасауды, тамақ, мысалы шұжық мен қазір үйретіп жатырмын, соны үйреніп, сіз болашақта балаңызға күшті-күшті мүмкіндік бересіз, саяхаттауға, жақсы оқуға. Сондықтан да мен ойлаймын, егер әйел адам мықты осындай мақсат қойып, мықты жақсы өмірді қаласа, ол талпынса, әрине қолынан келеді. Баланы не істемеу керек, жаңағы сылтау қылмау керек, бала наоборот күш береді, бала ол деген мотивация. Сондықтан да қазіргі маған курс оқып кеткен қыздарыма мен тек оқытып қоймаймын, дальше олармен 6 ай жұмыс жүргізем. Оларға айтам, қыздар жасаңыздар, параллельно жұмыс деп, ол кешкісін ақша табуға да болады. Егер сіз декреттік неде отырсаңыз, үйде де баламен жасап табысқа жетуге болады. Өйткені оны көрген бала, мамасының еңбекке деген, ол деген үлгі көрсеткені. Үлгі көрсеткен, жақсы үлгі көрсеткен ол нығмет. Тамаша, жалпы көп деген әйелдердің табысқа кенелуіне, жалпы отбасының көңілінен шығатындай тағам дайындауына себепкер болған жанның бірісіз ғой енді. Жалпы өзіңіздің дәл осы салаға, мұғалімдіктен кейін осы аспаздыққа келуіңізге не себеп болды? Қалай келдіңіз бұл салаға? Менің осы 2018 жылы март айында менің атам туған күні болу керек болды. Сосын ол кезде ондай интернеттік желіс олай қолжетімді емес. Ол кезде компьютер аласыз, ол шнур, ол кезде интернет өте қиын болды. Ол жылдары 2008 жылы. Сосын мен жолдасым айтты, папан туған күні, сен қолдан торт жасап бере ғой деп. Сол кезде мен жеңгеме звонда Пақтаудағы, ол керемет әзірлейді, торт жасап бердім. Ол тортымнан реакция алдым, атамнан, енемнен, жолдасынан. Бар деген мен бір керемет, бір 10 этажды торт жасағандай реакция алдым да, сол маған күшті прям не берді, толчок берді. Содан кейін менің деген қызығушылығым артып, мен деген іздене бастадым. Өзім курстарға бардым, ол курстарды оқып, қыздарыма көрсеттім. Ол қыздарымда қызығушылық тартып, маған сұраныс. Нұркүл, бізге де үйрет, бізде сен сияқты істегіміз келеді, біз деген сатып алғымыз келмейді, өткен біз білмейміз құрамын, ал бізге үйретсен, біз құрамын білеміз, таза тәтті өнім береміз деп, сетіп осылай бастап көтті. Жалпы атаңызға дайындап берген торт қандай торт еді? Панчо. Панчо? Панчо, иә. Жалпы қиын болған жоқ па? Жоқ, өте оңай торт.
ішінде жаңағы шоколадный бисквит, жаңағы ванильный бисквит, крем и көп фрукты, ягоды. Жемшедіктер қосылған, атаңыздың көңілінен шықты бұл тұр. Жалпы енді аспаздыққа түбегейлі бет бұрдым деп жатырсыз ғой осы соңғы жылдары. Мұғалімдікті тастау, ұстаздық жолды тастау, сізге қиынға соққан жоқ па? Жоқ, қиындыққа. Оқушыларыңыз хабарласып, апай, сізді сағындық деген сияқты әңгімелер айтпады ма? Қазір менде 4 бала, енді 3-ші бала мен 4-ші бөпем кішкентай. Сондықтан да жұмысқа кірісуге әзір ондай уақыт жоқ менде, таңертеңнен кешке дейін. Енді әйел адам ол деген ең басы ол отбасын ойлау керек. Балдардың тәрбиесі ол әйел адамның мойында. Егер мен қазір мектепке кетсем, онда балдарым қараусыз қалады. Ал қазіргі енді менің жұмысым, жаңа онлайн, аптасының бір рет офлайн мастер-классым, маған осы айтқанда балансыда болуға көмектеседі. Былай, будни дейді ол, мен балдармен, күнделікті балдарыммен қасымдамын. Ал демалыс күндері мен жолдасымда демалыс кезде мен қайта жұмыстанам, жұмыста болам. Тамаша, жалпы қазіргі қарбаласқан тірлікте балаларға көп көңіл бөлінбей қалады ғой. Соның кесірінен балалар жаман жолға түсіп кетіп жатады, ата-ананың бір көңілі жетпей жатады. Жалпы әрдайым балаға ана керек ең алдымен. Отбасыңыз туралы айта кетсеңіз, жалпы отбасыңыз, жолдасыңыз, ата-енеңіз туралы, балаларыңыз. Биыл мне 15 жыл болды мен тұрмыста болғаныма, 15 жыл августтың ортасы, 30-ы болды. 4 баламыз бар, үлкені 8 оқыт, 7 оқыт қызым, кішкентай 4-те және 1-те. Ата-енем жас, жақында зейнетке шықты. Негізі табының келінімін. Біздің жануяда мені осы тамаққа үйреткен мен атам. Мен келін болып түскенде, атам ол кезде егіншілікпен айналысады. Сосын ол деген ол кісі көктемде жұмыс істейді, бірақ қыс кезінде жаңағы демалады. И екеуміз отырып тамақ істейміз, манты жасаймыз. Атам өте көңілді, өте сондай, айтқанда жақсы кісі, веселый. Екеуміз отырып тамақ істейміз, кешкісін мамамыз келеді. Сосын атам ойнап айтады, осы үйде екі келін бар, біреу мен, біреу Нұргүл деп. Сол атам керемет тамақ әзірлейді, жолдасым тамақ әзірлейді. Жолдасым бір уақыттары менімен бірге мастер-класс көрсетті. Иә, білем оны. Иә, ол шетелдіктермен жұмыс істеп, солардың тағамдарын, құпияларын біліп, біздің қазақтың қыз келіншектеріне сонымен бөлісті. Тамаша, мен сіздің мастер-кластарыңызға қатысқан кезде осы жолдасыңыз Руслан Мырза ет тағамдарына өте жақын екендігін көрсететін. Мен сіздің жалпы сізді таңдағанымның да себебі сол, сіз кондитерлік онымен қатар ыстық тағамды да қатар үйрететінсіз. Әлі күнге шейін сол сіздердің үйреткен әдіс тәсілдеріңізбен мен тамақ әзірлеймін. Мәселен, мен сіздердің жаңағы сабақтарыңызды өтпей тұрып, құйрықмайдың маңыздылығын білмедім. Құйрықмаймен тағамның қаншалықты тәтті шығатынын білмедім. Одан кейін мынау етті қуырудың да ерекше әдіс тәсілдері бар екен. Осы сіздер арқылы білдім. Әсіресе Руслан ағайға көп-көп рахмет осы ретте. Сол кезде де айтатынсыз, шетелдіктермен жұмыс істеудің арқасында осындай әлем елдерінің асханасынан осындай тағамдарды үйретіп жатырмын деп. Енді қазіргі таңда сіздер кондитерлікті қойып, дәл осы ет өнімдерімен ерекше айналысады екенсіздер. Жалпы қазіргі таңда енді шоу ретінде тағамдарды мейрамханаларда шығарып жатады ғой. Енді осы бірден кондитерлікті тастап, ет өнімдерімен айналысуға не себеп болды? Кондитерлік өте керемет. Енді одан көп мен тәжірбе алдым, көп жаңағы маған пайдасы тиді. Бірақ адам деген өмір қызық болады. Сол кезде сенде қызығушылық болған кезде. Менде қазір етті тағамдарға, шұжықтарға сондай бір
қызығушылық ашылды. Қазір деген көбіне қыз келіншектер, әйел адамдар жақсы табысқа шығып жүр. Ол қазір енді нені айтады? Олардың тамақ әзірлеуге уақыты жоқ деп айтады. Сондықтан мен қазір квалификация поварларды дайындауға осылай бетімді бұрдым. Оның алдында 5-6 жыл мен кондитерлерді дайындадым, ал қазір мен команда дайындап, повар қыздарды үйреткім келеді. Жақсы ғой, қыздар барып, біреге барып, қонағын атқарып, содан ақша табады. Жаңағы қонақ шақырып отқан адамдардың разылығын алады, алғысын алады, керемет дастархан жаяды. Сол қазір осындай саладамын. Негізі жақында Шымкент қаласынан барып келдім. Ояқта деген ташкентский дейді осылардың деген керемет-керемет тағамдарын үйрендім. Бір көзбен қарағанда өте қиын сияқты, күрделі сияқты. Бірақ негізінде өте оңай, өте оңай. Өзім қыздарға үйретіп, қазір солардың нәтижесін көріп отырым. Орал қаласына кеше ғана Гүлмира деген ханым оқып кетті. Үлкен 20 килограмды қойды целиком пісіріп, қонақтарына шоғылып көрсетті. Соны көріп, өте қуаныштым осылай өзімнің білімімді біреуге осылай үйретіп, оны нәтижесі көрген маған сол ең керемет сезім. Тамаша, жалпы дәл сондай 20 келілік қойды үй жағдайында біз пісіре аламыз ба, дайындай аламыз ба? Негізінде мен Шымкент қаласынан бір қымбат емес духовқа қарап келдім. Егер қыз келіншектер менен үйреніп, осыны бизнес қылып, жаңа қозы гриль деп сатады ол қасы. Мысалы, бір қозы грильдің бағасы 90-100 мін, а өзінің бағасы 40 мін. Сонда әйел адам одан екесе пайда көреді. Енді жұмысы бар дегенде, негізінде қатты көп вложение жасамай, осы Шымкент қаласынан 200 мыңға дейін жетпейді бұл духовканың бағасы. Соны бір алып, соны бизнес жасап, мысалы, 2-3 қойды пісіріп, уже духовканың ақшасын шығарып алады. Сонда осылай бизнес жасауға болады. Бірақ үй жағдайында өкінішке орай қой сыймайды. Қойдың несі ұзындығы келмейді. Жалпы, сіздің сабақтарыңыздың басқа, сонда сіз сияқты айналысатын аспаздардан ерекшелігі не деп ойлайсыз? Мен қыздар, мен Алтай деп айтам, бірақ менде уақыт шектеусіз ғой. Мен орысша айтқанда жаңағы на связи вытянутой руки. Егер менің қыз келіншектерім бір сұрақтар туындап қалса, бір жағдай болып қалса, маған звондап, хабарласып, көмек сұрауға болады. Сол мен ерекшелігім. Әр қызға мен өзімнің көңілімді, уақытымды бөлуге әрдайым дайынмын. Сол мен ерекшелігім. Тамаша. Жалпы, енді айтыңызшы, енді кондитерлік салада да аспаздық ет өнімдерін дәмді тағамдар дайындауда енді сіз шеберсіз деп айтуға болады. Үй жағдайында тез дайындалатын, сіздің қолыңыздан шығатын ең керемет отбасыңызға да ұнайтын тағам қандай? Паста. Паста, итальяндық паста. Иә, тез істелінеді әзірге. Менің балдарым пастаны өте қатты жақсы көреді. Және пицца. Тез әрі тойын. Пастының жасаудың бір ерекшеліктер бар ма? Сіздің қолданатын әдістәсілдеріңіз? Бар. Міне, біздің үлкен гипермаркеттерде не бар жана, саңырау құлақтар бар, кептірілген. Егер ол саңырау құлақтарды блендермен өткізіп, оны ұн тәрізді қылып істеп алсаңыз, сол кезде ол сізде көпке дейін тұрады салқында. Сосын холодильнігізді ашасыз, фаршыңызды, сосын жаңағы грибной жаңағы мука дейді ғой, соны қосып, сливкемен қосаңыз, дәмі деген өте ерекше ресторанның дәм болып тұрады. Сол біздің ерекшелігіміз жаңағы грибной муку жаңағы
онды қосқан. Көп жағдайда жалпы қыз-келіншектер аспаздық тағамдарды дайындайтын кезде ерініп жатады, тіпті оны күнделікті жасауға мұршалар келмей жатады. Бір жағынан аспаздық тағамды жасау үшін көптеген ингредиенттер кетуі мүмкін, көп қаражатты талап етуі мүмкін, немесе ұзақ дайындалуы мүмкін. Мәселен, мен үшін ең ұзақ дайындалатын тағам ол лағман секілді. Лағманның қамырын жайғанды мен жақсы көрмеймін деп айтуға болады. Оның орнына дайын спагеттиді қосып жіберсем, сол жеткілікті маған. Ол жаңағы айтады ғой, білмегені. Жаңағы мен мысалы Инстаграмда сурет саламын ғой, қыздар маған келеді курсқа, қарайды. Сосын үйреніп болғаннан кейін өздері сенбейді, айтады, біз саған келер алдында ойлайтын едік, мә, мынау деген қиын шығар. Негізінде дым қиыны жоқ, дым қиыны жоқ. Иә, әрине уақытты талап ететін тағамдар бар, және уақытты қатты талап етпейтін тамақтар бар. Мен сол екінші категорияға қыздарды үйретем. Қатты уақыт кетпейді, қатты қымбат кетпейді, бірақ вау эффектпен шығаратын тамақтар бар. Жалпы ет тағамдарын дайындау кезінде сіздердің специялар бар ғой, тағамға қосатын дәмдеуіштерді ерекше пайдаланатындарыңызды байқадым. Жалпы дәмдеуіш таңдаған кезде қыз-келіншектер неге мән беру керек? Мәселен, кейбір тамақтарға қосылмайтын дәмдеуіштерді қосып жүріп жатады. Әр тағамның өзінің бір арналған дәмдеуіштері, тұздықтары бар, соустары. Керемет сұрақ, Әселі. Қараңыздар, көбісі, иә, біздің қыз-келіншектер специйді білінкіремейді. Специймен жұмыс істегенде өте мұқият болу керек. Әр специя балықтыкі өзінікі болады, ет тағамдыкі өзінікі болады. Және оны деген осы айтқанда аккуратно пайдалану керек. Неге? Өткені бірінші күн сіз специяны қосасыз, специя сіздің тағамыңызға өте ерекше дәм береді, күшті қылып, балғын қылып, дәмді қылып береді. Ал егер сіз ол тағамды көп қойсаңыз специяға, екі күн мысалы ұстап қойсаңыз, немесе дайындаған тамақ көп тұрып қалса, ол специя ол кезде антибиотик сияқты жұмыс істейді. Ол кезде ол уже немного вредно, деп айтуға болады. Сондықтан да специямен көп ойнауға болмайды, специямен мұқият болу керек. Әзірледіңіз ба тамақ, өзіңіз қарайсыз, 4-5 адамдыққа шамалығыны шағын қылып дайындайсыз. Оны деген 4-5 күн деп сақтауға болмайды. Мысалы, кейбір келіншектер бар ғой, екінші күн дайындайды, субботы күні мен қонақтарым келеді, мен жылтып бере қояйын деген болмайды. Ол специялардың дәмі 3-4 күннен кейін мықты, ярки болады, и денсаулыққа кішкене зиян. Сондықтан да специямен өте мұқият болу керек. Егер специя білмесе, онда бізге курсқа келетеміз. Тамаша. Жалпы дәл осы сіздің атқарып жатқан кәсібіңіздің, жалпы жасап жатқан ісіңіздің ар жағында сөзсіз отбасыңыздың қолдауы тұр. Әрине. Сіздің егер отбасыңыздың қолдауы болмаса, бұлай кәсіпті жүргізу мүмкін емес қой. Әрине. Отбасының қолдауы әрдайым маңызды, кез келген шешімді қабылдар кезде, кез келген істі бастар кезде. Осы ретте отбасыңыздың қолдауы туралы айта кетсеңіз. Қазір міне осы студияда осылай менің сіздермен бірге сұхбатта отырған, бұл мен отбасыма да рахмет, балдарымды алып қалып, бар жағдайымды жасап отқан. Ең алдымен осы кәсіппен бастар алдында мен жолдасыма айттым, мамама айттым, олар кішкене айтты, сен алып жүре аласың ба, мектеппен бірге кондитерлік қиын болмайды ма деп, ондай кішкене болды. Бірақ мен ойлайым, әйел адамның егер көзі жанып тұрса, мен бұл істі жасайым, мен бұл істі көргім келеді, оны көрген адам қолдау жасайды. Ал егер сен өзі күмән болып тұрсың, жасайым ба, жасамайым ба, қалай ойлайсың десен, әрине ол адам айтады, қажет жоқ. Ал егер сен көзің жанып тұрса, маған көмектесе қойшы, мен бұл істі айналдырып кетем, қолынан келет десен, мен ойлайым, ата-ана да, ата-ене да, жолдасын да саған
көмек береді. Қазір келіншектер көп қайтады ғой. Мен жолдасым маған рұқсат бермейді. Ата-енем рұқсат бермейді деп. Мен ойлаймын, ол сізден. Сізден байланысты. Қалай сіз ол оны айтасыз, қалай сіз сұрайсыз. Қазір шүкір, енді менің бастапқыда ата-енем жақсы көмектесті маған. Студияны салуға қаражатпен енем көмектесті. Өзім ата-анам. Қазір үлкен балдарым өсіп, олар да жаңағы қол үшін беретін жасқа келді үлкен балдарым. Сол негізі, иә, айтады ғой, бақытты адам ол өзінің отбасында бақытты болған адам. То есть счастливый человек — это который счастлив дома деген сияқты. Сондықтан да егер сіз жолдасыңыздың разылығын алмай, ата-ананың разылығын алмай, өзіңіздің ісіңізді бастап кетсеңіз, айтады ғой, орысша айтқанда, несмотря ни на что. Ойлаймын, ол дұрыс емес. Негізінде, иә, негізінде сол үй отбасының батасын алып, разылығын алып, оларға кесірі тимейтінін айтып, көрсетіп, бастаған жүн деп ойлаймын. Білуімше, сіз Инстаграм арқылы өзіңізді көрсеттіңіз, аудиторияңызға немен айналысатыныңызды дәлелдедіңіз. Алғашқы шеберлік сыныптарыңыз сіздің ас үйіңізде. Үйіңіздің кәдімгі ас үйінде өтті. Кейін үйіңіздің жандағы студия. Бұрын енді қазақтар жаз үй деп салған болар. Өте керемет заманауи үлгідегі студия болды. Жаздың ыстығына, қыстың суықтығына қарамай келіншектер сізден сабақ алды. Кейін ол студиядан кейін сіз басқа жаққа ауыстыңыз, иә? Иә. Содан соң сіздің тәлімгерлікпен айналысқаныңызды да байқадым әлеуметтік желі арқылы. Қазір енді әлеуметтік желі жақсы болды ғой, кімнің не істеп отырғанын көріп отырамыз. Иә. Тәлімгерлікпен бір сәт психологиялық бағытта айналысып бастадыңыз, иә? Бизнесті жасаудың үлгілерін көрсеттіңіз. Жалпы бұл нәрсемен айналысуыңызға карантин әсерін тигізді ме? Негізінде айтады ғой, орысша айтқанда, запрос порождает продукт. Маған деген көп қыз келіншектер жазады. Нұргүл ханым, мен сіз сияқты шеберлік сабақ жасағым келеді. Қалай жасаймын? Тағы да екі-үш қыздар жазады маған. Мен мектепте жұмыс істеймін. Менде сіз сияқты торт жасағым келеді. Сөйтіп ойланып, мен сөйтіп сондай көмектескім келді, айттым. Ал қыздар, мынандай, менде бір айлық кураторство бар. Мен 2 сағаттық тілдесу болады. Мен сізге жалпы айтқанда, мен мысалы бұл қазіргі жетістігім, мысалы 6 жыл көріп жетіскен жаңа нәтижем, иә. Қазір мен ол қыздармен кездесіп, мен оларға 6 жылдық өмірін оларға үнемдем, экономлю время дейді ғой. Қателіктерге бой алдырмау үшін. Мен мысалы өзімнің қалай жетістікке жеткенімді, өзімнің тәжірибемді, қалай жақсы, қалай дұрыс, қалай бұрыс екенін айтып, қазір ол қыздарым Хабда қаласынан, Айнагүл деген ханым бар, ол студия ашып, қазір керемет шеберлік сабағын өткізеді. Сағыныш деген ханым бар, Байғанин ауданынан, ол кісі де үйден, өз үйден студия тәрізді қазір қыздарын оқытып, олды керемет табысқа жетіп отыр. Сол, егер менің жаңағы қыздарым, подписчиктерім дейді ол қазір, сұраныс болған жаңағы жағдайда, әрине осындай біз көмек беруге дайынсыз. Тамаша. Жалпы кез келген кәсіп, ол бір дағдарсыз, бір минусқа кетпей қоймайды, кез келген алдынан бір кедергілер шығады. Сондай сәттерде кәсіптегі кедергілерге қалай төтеп беру керек? Оған қатты мұнаймау керек. Кейбір адамдар мықты депрессия кетеді, өз-өзін денсаулығын құртады, өз-өзін жейді. Менде де болды ондайлар, болды. Минусқа кеткен кездер, біз витрин аштық, ол кезде сатылмаған тәттілер болды. Болды ондай жағдайлар. Бірақ қазір енді айта аламын, барлық өміріндегі жағдайлар олар босқа келмейді. Сен олардан
сабақ алуын керек. Ондай жағдайлар адамның өсуіне беріледі. Сен ондай жағдай болған кезде, сен сол кезде тек қана өсесін. Тамаша. Енді біздің сұхбатымыз бір сарынды болмас үшін, сізге алдын ала бір ситуациялық, викториналық дейміз ғой, сұрақтар дайындап қойған едім. Мына қорапшаның ішінен таңдап, сол тапсырманы орындауға қарсы емессіз ғой? Жоқ. Қой болса, таңдай қойыңыз. Иә, қазір алдымен бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Көрерменнің қоңырауын қабыл алып көрейік. Сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз. Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Мен қонағымызға мынандай сұрақ бар еді. Қазіргі таңда трендте тойға жастарға алып келетін торттардың ана бетіне жидектері салады ғой. Сондай сияқты басқа қандай ұсыныстары бар екен, мүмкін басқа қандай күшті идеялар бар, сол туралы сұрайын деген. Және тағы екінші сауалым бар. Мысалға үлкен торттар жасайды ғой, соларға солар ысырап болып қалады деп ойламайды ма екен, өз ойын жеке пікірін айтып жіберсе. Жақсы, керемет сұрақ. Енді қандай жастарға торт деп айтылған е? Қазір мына көп этажды, көп қабатты торттардың орнын жеміс жидектермен үлкен бір торт алмастырды. Қазіргі таңда әлеуметтік желіде сол трендте өздері дайындайды, жеміс жидектер салады, қамтын тағын сеуіп, солай өздері дайындайды. Бұл деген өте керемет жаңағы торт, өйткені 100% желінеді. Енді жаңағы біздің оқырманымыз сұрап жатыр ғой, қандай тағы да сізде ерекшелік берер едіңіз. Мен тағы да оның қапталына шоколад қоса болатын еді. Жаңағы мүмкін қонақтарыңыз жеміс-жидек жемейтін шығар, мүмкін шоколадпен жейтінін. А ол шоколадын, қазір деген заказной шоколадтар бар ғой, жених невестінің аттары болса. Мына сіз деген тойбастар бермейсіз ба? Сол сияқты, мысалы, торттың қапталына, мына біздің торт мынандай плиточный шоколад, а мында жених невестінің аты болады. Ерекше болады. Ерекше болады. Сондай қазір кондитерлер жасатқан, дөреңмен жасауға болады, мысалы, олды өте ерекшелік береді. Ондай бізде кондитерлер жасамайды. Тамаша. А екіншіден айтыватыр, қазір үлкен торттар жасап жатыр, ол ысырап емес пе деп. Қазір деген көбіне біздің қазақтар енді жақсы көреді ғой, өзінің беделдігін көрсетуге тойда, сондықтан да үлкен торт заказ береді. Ал бірақ ол торттың 30% жеуге келеді, а 70% ол фальш ярус. Муляж дейді, муляж, ішінде кәдімгіде бір маман бар, кәдімгіде кесіп береді пенопласты, ол пенопласт сыртына мастикамен оратылады, сосын үстіңгі бір екі тортты, бір 20 килограмм дейік, 30 килограмм дейік, ол шынайы жейтін торт. Оны әдемілеп жейт, а астыңғысы уже ол кетеді утилизацияға. Сондықтан да ештеңе ысырап жоқ. Егер ол натуральный торт болса. А бірақ біздің қазақтарда деген келесі күні деген тәтті шай бар, құдалықы бар, сондықтан да мен ойлайым, торт ол желінбей қалмайды. Ой болса, біз өзіміздің тапсырмамызға көшейік. Ең жақын адамыңызға хабарласып, ол кісіге сезіміңізді білдіріңіз. Жақсы көрем, алғыс айту. Так. Енді менің ең жақсы көретін ол менің анам, бірақ ол дәл қазір кішкене денсаулықпен байланысты, ол қазір хабарласылмайды. Руслан Бей Мұрзаға звондауға болатын еді, бірақ ол кісі қазір жұмыста, сондықтан да мен қазір өзімнің құрбымасындай. Тамаша, көрек. Тікелей эфирде көріп, ол кісі де қуанып қалсын, жалпы әрдайым жақсы сөз сөйлеу, жақсы лебізді білдіру, әрдайым адамға шабыт сыйлайды ғой. Құрбыңыз туралы кішкене бізге ақпарат беріп жүрсеңіз, хабарлас бас бұрын. Жақсы. Менің құрбым бірге екеуміз оқыдық. Биыл біздің достығымызға 20 жыл. Тамаша. Ол кісі менің қызымның кіндік мамасы. Дос емес, апалы сіңілі сияқты. Тамаша. Олай болса хабарласып көрейік. Жақсы. Есімі? Әсел. Әсел, менімен аттас екен.
О, қазір сізді көріп, сіздің эфирге шығатыныңызды білеме? Жоқ. Білмейді, е? Тосын сый болсын, олай болса. Кешкі астың қамымен ас үйде жүрген болар, е? Иә. Жақсы, Руслан бай Мырзаға звондап көрейік. Бұл қызығырақ болады. Сіз жарыңызды Руслан бай деп айтасыз, е? Неліктен олай? Руслан бай Мырза, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирде отырсыз. Мен сізге алғыс айтқым келеді. Рахмет. Және мен сізді жақсы көрем. Ұялып қалды, е? Сіз ешіне айтқыңыз келмейді ма? Рахмет, заим. Жақсы, рахмет. Қандай қарапайым жан, е? Олай болса, келесі тапсырмамызға көшейік. Так. Келесі қалаған үш елге тегін барып, қыдырып келуге мүмкіндік болса, қай елге барған болар едіңіз? Қазір деген өте қатты Грузияға қызығушылығым ашылып жүр. Олардың табиғатын мықты көргім келіп жүр. Табиғатын, иә. Олардың тағамдарын көргім келеді. Қазір өте қатты Грузия қызығушылығым артып тұр. Және Дубайға баруға болады и Вьетнам. Тамаша. Жиі саяхаттайсыз ба? Қол келген... По возможности... Қолдан келгенше саяхаттап отырсыз? Қолдан келгенше, шетелге балдармен ұшуға тұрсамыз. 3-4 рет болдық. Бұл енді балдарымыз өте сұрап тұр, солды енді бұйыртса жоспарлап отырмыз. Тамаша. Я жаңағана енді жолдасыңызға хабарласатын кезде Руслан бай деп айтып қалдыңыз ғой. Я мен сіздің үнемі сол кісінің Руслан бай деп айтатыныңызды білемін. Я көрімендерге түсінікті ол үшін неліктен өйтіп айтасыз? Әлде өз ара қарым қатынастарыңыздағы сондай сыйластықтың бір белгісі болар, е? Руслан мырза ол деген шетелдіктермен жұмыс істейді. Қазір ол енді басқа салада, ол деген индустармен жұмыс істейді, үнділер. Ол кісілер бей дегені, ол мырза дегені. Түрк тілінде бей деп айтып. И жана үндіше тоже бей, ол мырза. Сосын біз оларды үйге шақырдық бір-екі рет. Қарасам, олар Руслан бей, Руслан бей дейді. Сосын мен қасына келем. А что это означает Руслан Б? Это означает господин Руслан, мырза деген. Маған өте ұнады. Тамаша. Мен сен сұлай айтайыншы Руслан Б деп, маған ұнайды деп. Ол кіске ұнайды. Енді жақында Руслан базардан өтіп баратыр, зақытта жүрміз. И бір келінше келеді, Руслан Б, привет! Руслан Шаушкет. Айтат, о, меня уже весь город так называет Руслан бай. Ал сізді қалай атайды жолдасыңыз? Нури. Нури, Нури бай. Негізі бұл есімді, ол сол кісі берген. Сол кезде Вупи бай торты шығылатты. Сосын мен айтам, қалай парақшаным жазамыз? Айтат, қазір Вупи бай шығылатыр ғой. Давай, Нури бай. Я говорю, давай. Тамаша, я. Өте бір кезе соқ, бірақ та үнемі халық. Сізді я Нури пай, Нури деп таныйды ғой. Тамаша. Олай болса, тағы бір тапсырмамызды орындап көрсеңіз. Так. Мастер-класс кезінде болған қызықты жағдайлардың бірін айтып беріңіз. Бізде бір жағдай болып, мастер-класс болып жатыр. Барлық қыздар тамақ қазірлеп жатыр. Шетте бір қыз отыр. Бәрі жақсы ма? Я бәрі жақсы. Айналып келем жартысаты ең. Бәрі жақсы ма? Бәрі жақсы. Шамалдыңге келем. Я көр, чөтті сен маған ұнамайтырсын. Ақасы ол қызы толғақ басталып кеткен. Әс саған. А ол үндеме отыр, шыда отыр. Жасы кішкентай, жанадан келін болып түскен. Кішкентай қыз 21-де ма, 22-де. Маған ұялып отыр айтуға. Шыдап отыр. Әс саған не деген жан кешілік. Тез-тез машина жалдап, тезірек әртір үйіне жіберіп,
келесі күні босанды. Сол кезде мастер-класта толғағы басталған. Сол мен есімде сол. Тамаша. Тағы да сұрағымызды көрсеңіз. Ен жекеңізге тиетін не? Кез келген адамның бір жекесіне тиетін нәрсе болады, я? Менің балдарым прямой эфирге немесе телефонмен сөйлескенде мазамды алады. Мам, мам, су берші, мам, мам. Сол кезде. Именно мынандай маңызды бір сөйлесу, немесе прямой эфир, сабақ онлайн жүргізген кезде, именно сол кезде төртеуіні бір срочно шоу, либо горшоққа, либо жаңағы су ішкісі келіп тұрады сол кезде. Тамаша. Аха, келесі. Так, сүйікті фильміңіз. Мен де деген сүйікті фильм деп. Жалпы фильм қарайтын уақытыңыз бар ма? Бар. Бізде деген традиция дейді ғой, семейная традиция, біз аптасына бір рет жолдасым екеуміз міндетті түрде киноға барамыз. Міндетті түрде көбіне комедия қараған жөн көрем. Жақ, бізде деген біздің қазақ кино деген өте қазір соңғы кезде сапасы өте күшті. И қарағанда да нелері мол жаңағы қарайсың, и түйіні бар кинолар қазір. Сол өте прям қуантады. Сапалы фильмдер. Сапалы және түйіні бар. Я үлкендерді жаңағы сыйлау деген сияқты, болашақты ойлау, кішкентай балдарға үлгі беру, сондай күшті эмоциядан шығамыз біз кинодан кетіп. Ең ерекше есіңізде қалған фильм қандай? Менің ерекше, ну, мне соңғы бізде жана қазақша біз қайда қарап, менің үйім қайда деген сол кинода ұнады маған, соңғы біз қараған. Негізінде прям жалпы жүрекке тиді деген ондай кино жоқ, ну, жалпы барлығы солай. Бірақ андай қорқынышты кино қарамаймын. Я алмаған енді өзіме мына өмірде болған оқиғаны негізінде түсірілген фильмдер өте қатты ұнайды. Сондай ақ қазіргі мына отбасы құндылығын дәріптейтін фильмдер өте ерекше. Осы қазақ кино индустриясында сондай фильмдер және де көбейіп келе жатыр. Тағы да бір қағазды алып оқып көріңізші. Так, егер уақыт машинасы болса, қай жылға саяхаттап, қандай оқиғаны түзер едіңіз? Негізінде бұл менде болды, осындай ой. Негізінде жалпы мен өте бақыттымын, шүгір, ешнені өзгертпеседім. Әрине басында маған көбісі айтты, ерте тұрмысқа шықтым, 20 жасында. Шүкір, қазір балдарым өзімен бірге өсіп келе жатыр, сүйікті ісім бар, маған табыса келетін. Енді көп балалы анамы деген сияқты. Бұлай жалпы айтқанда разымын. Тамаша, қазіргі осы ішкі халіңізге, қазіргі жағдайыңызға ризасыз, иә? Айтады ғой, әр нәрсенің өз уақытымен деп. Әрине, я енді кішкенте екі бөпемен отырып қалдым, кішкене салам. Бір уақытта кішкене тоқтап қалды, бірақ әр істің әр уақыты мен келеді деп ойлаймын. Әр нәрсе өз уақыты. Иә. Тамаша, тағы бір соңғы сұрақ. Күте. Алтын балық ұстап алсаңыз, оған қандай тілектеріңізді орындатар едіңіз? Так, егер алтын балық ұстап алсам, мен балдарым, өзіміз барлық осы Алла Тағала айтылған Құранда, сендер әдемі жерді көріңіздер деп, мен сондай үлкен мақсатым деп айтылған арманым осы барлық әлемдегі ғажайып жерлерді көріп, сол
мен өзімнің балдарыма осы әлемдегі барлық ғажайып жерлерді көрсеткім келеді. Сансыз нығметтерді отбасыңызбен бірге көргіңіз келеді. Тамаша арман екен. Арманыңызға жетіңіз дейміз. Ал енді сұхбатымыздың соңында сіз сияқты кәсіп бастап, сіз сияқты әдемі, сымбатты, көп балалы, өзінің сүйікті кәсібі бар әйел болу үшін не істеу керек деген мотивациялық сөзіңізбен сұхбатымызды аяқтасақ. Ең бастысы ол әрине жүрегіңізде иман болу керек. Егер жүрегіңізде иман болса, сізге деген ата-анаға да құрмет болады, ең шүкіршілік ету керек, және де өзіңізді жақсы көрек керек. Сіз өзіңізді сұрау керексіз. Мынау маған қызық па, егер қызық емес па? Егер сіз бір өзіңізге қызықты нәрсемен айналысаңыз, өзіңізге жүрекке жақын, сонда сіз өте керемет сезіммен жасап, сапалы зат істейсіз. Ал орысша айтқанда, где есть качество, там есть прибыль сама придет. Сондықтан да, егер әйел адам бұл істі жүрекпен, махаббатпен жасап, ол жасаған нәрсесі табыс әкелсе, ол деген бақытты болады. Ал бақытты әйел, ол бақытты жанұя деп ойлаймын. Тамаша. Өйткені ол деген әйел адам ол күн. Ол өзінің керемет көңіл күйімен барлық үйдегі жандарды солай бетіп көңілдерін көтеріп, өлен айтып, тәтті тағам жасап, табыс жатса, мен айтамын, оның қасына айналадағы адамдар олар да бақытты болады. Сондықтан да қатты бизнесқа жүгірудің несі жоқ. Ең бастысы ол өз-өзіңіздің бақытты жаңа сезіну, бақытты. Қазір деген көбісі Инстаграм қарайды. Қараса, бәрі деген бизнесмен, бәрі бай, бәрі күшті тұрады. И обратный сторона дейді ғой, көбісі өзің ойлайды, ой, мен онша тұрмайым деп. Мен ойлаймын, көп Инстаграмды қарамау қажет, өзіңізді дамытып, отбасыңызбен әр минутты бағалап, осы айтқанда проживать каждый минуту, сонда бақытты боласыз. Ал сізге кім мотивация береді осындай? Осындай мотивациясы бар адамға да енді біру демей болу керек қой. Мен жолдасым. Мен жолдасым. Және менің құрбыларым. Мен өзіме сондай орта бар менде, қыздарым. Біз бірге жиналсақ, әрдайым бір-бірімізге күшті идея береміз. Бір-бірімізді алдыға тартамыз. Бір-бірімізге көмектесіп, сондай пайдамызды тегіземіз. И шүкір, Аллаға мында бір рахмет, осындай орта. Міне сіз, мен да ортамсыз, осылай әрдайым мені шақырып, осылай маған бұл да өте керемет мүмкіндік. Осылай қыздарға бөлісу, мотивация беру. Тамаша. Рахмет, өте керемет, мотивацияға толы сұхбат болды. Кәсібіңізге береке тілеймін, отбасыңызға амандық тілеймін. Алдағы уақытта енді отбасы күні келе жатыр. Әрдайым тек жаныңызға нұрыңызды шашып жүріңіз деймін, Нұрбек ханым. Қымбатты көрермен, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Аман сау болыңыздар, демалыс күндеріңіз сәтті өтсін.